Ақтаудағы отбасылық үлгідегі балалар ауылының тәрбиеленушілері сарбаздар сапына қосылды. Бүгін өңірде Қайсар әскери патриоттық лагері ашылып, жеткіншектер жазғы демалысын әскери өмірге ауыстыратын болды. Демалыс орны шегара қызметінің жағалау күзеті облыстық басқармасына қарасты оқу орталығында құрылған. Мұнда олар тынығып қана қоймай, әскери өмірдің қыр-сырымен де танысып, тарихи және мәдени орындарға да саяхаттайды. Темірдей тәртіп әскери өмірдің қызығы мен шыжығы және жауынгерлік қару-жарақтың сан түрі. Бүгін балалар ауылының елу тәрбиеленушісі балалықтың бал дәуренімен уақытша қоштасып сарбаздар сапына қосылды. Олар бір апта бойы жауынгерлердің өмірін бастан өткізетін болады. Самая прекрасная земля Казахстан, казахстанцы одна семья. Под флагом великого Казахстана. Бұрын тек теледидардан көрген әскери техникалар мен көліктер міне балалардың көз алдында тұр. Тіпті қару-жарақтарды ұстап көруге де болады. Әрине таңсық дүние кім-кімді де таң қалдырмай қоймайды. Пограничники на сегодняшний день вооружены вот таким стрелковым вооружением. Пожалуйста, это автомат Калашникова. Это пулемет Калашникова. Жеткіншектер лагердегі казармада тұрады. Күн тәртібі тура әскердегідей. Таңертең ерте оянып, сарбаздардай сап түзейді. Кедергілер алаңынан өтіп, әскери жаттығуларды орындайды. Қалай шынығатын бәрін біле үйрендік. Таңертең сағат алтыда тұрып шынықтық. Маған сол ұнады. Мен осы әскер қатарына қосылам, және өскенсіз сарбаз болам. Әскери өмірді қызық көретін едім. Мен оларға оңай деп ойлайтын едім. Бірақ өзім осы жерге түскенде қиын екенін түсіндім. Облыстық отбасылық үлгідегі балалар ауылының үш баламыз өздерінің әскерге құлшыныс пайда болып әскерге кетті. Үш баламыз қазіргі таңда. Тағы осы іштегі балаларымыз жаңағы военный училище дейді, жаңағы оқу орталығына барамыз деген талпыныстар бар. Себебі жылда осындай шара өткізіп отырмық. Биыл да міне осы шара өткізіп отқан себебіміз де сондай. Балаларды рухани түрде әскери патриот дейді ғой, жаңағы сол уақытта тәрбиелеу. Қайсар әскери патриоттық лагерінің тәрбиеленушілері әр сағатын мазмұнды әрі қызықты өткізіп жатыр. Жасөспірімдер өңірде әскери мамандандырылған мектеп интернаты ашылса деп армандайды. Мөлдір Мұсаева, Ренат Досалиев, Ақтау, 24 KZ.